Көлік жүргізушілеріне жол үстінде темекі тартуға тыйым салынуы мүмкін. Мәжіліс депутаттары осындай ұсыныс айтты. Бүгін жұмыс тобында қаралған жол қозғалысы туралы заң жобасына бірқатар өзгеріс енгізілмек. Жүргізушілерді қандай жаңашылдықтар күтіп тұр? Әріптесім Мәншүк Мақсұтқызының репортажы. Бүгінгі отырыс бұрынғылардан өзгерек. Әдеттегідей тек жұмыс тобының мүшелері ғана емес, қоғамдық ұйым өкілдері. Тіпті парламент құрамына өте алмаған саяси партия мүшелері де келді бүгін. Енді бұл дәстүрге айналмақ. Парламенттің екінші сессиясының жаңа жұмыс форматы осындай. Чем больше вы имеете разных точек зрения. Саналуан пікірлер айтылған жерде ұтымды шешімде шығарлары сөзсіз. Қосымша ақпарат алуға түрлі бағыттағы позициялар тыңдауға мүмкіндік бар. Бұл әсіресе әлеуметтік заң жобаларын қабылдарда маңызды. Мен мұндай отырыстарға үнемі қатысып тұруға келісемін. Ал бүгін талқыға түскен заң жобасы шын мәнінде қоғамдық пікірге құлақ асуды талап етеді. Жол қозғалысы туралы заңға тағы да өзгерістер енгізілмек. Депутаттар қолданыстағы құжатқа 15 шақты түзету ұсынып отыр. Мысалы, көше қиылыстарында стопсыздықты басып өту әрекетіне қатысты айыппұл салу мәселесін мәжілісмендер қайта қарауға жетті деп есептейді. Күні-түні қала ішінде көліктің шамын қосып жүру талабында халық қалаулылары орынсыз деп отыр. Мемлекеттік нөмірі ластанып, көрінбей қалған жүргізушілердің қалтасын қағу да жөнсіз. Жалпы айыппұл көлемін аспандатып, жолдағы тәртіпті жөндей алмаймыз. Қайта бұл әрекетіміз жемқорлыққа жетелейді. Депутат Тінікеевтің пікірі осыған саяды. Жол сақшылары не үшін айыппұл салады? 828 900 азаматқа полиция қызметкерлері айыппұл салған. Бұл оқиға орында ақша бергендер де есептемегенде. Ішкі істер министрі соңғы 3 жылда жол ережесін бұзу азайды дейді. Бұл азайғандық емес, бұл сол жерде пара беру. Сондықтан айыппұлды азайтуды немесе мүлдем алып тастауды ұсынамын. Заңды күшейткеннен кейін елімізде жолдағы жағдай жақсарды. Қазіргі таңда еліміздегі автопарк 2011 жылдан бері миллионға артса да жол апатының саны біршама азайған. 2016 жылдың 8 айында жол апатының саны 3,1% төмендеген. Қазіргі таңда 11553 оқиға тіркелді. Сандарға жүгінсек, төбе шашың тік тұрады. Тек жыл басынан бері 10 000 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 1000-нан аса адам көз жұмған. Түрлі деңгейде жарақат алғандар саны 13 000-ға жуықтайды. Алайда бұл көрсеткіш өткен жылдармен салыстырғанда төмен көрінеді. Бейбіт күнде адам өлімін азайтудың тағы бір жолы көлік жүргізушісіне темекі шегуге тыйым салу. Депутат Омархан Өксікбаев осындай ұсыныс жасады. Өздерін ойлады ма, әлде дәйек аз болды ма? Әйтеуір Өксікбаевті қолдағандар көп болмады. Онда тамақ жеп, су ішуге де тыйым салайық. Бұл орынсыз деп есептеймін. Онсыз да жүргізушіге алаңдауға тыйым салынған. Қазіргі полиция қызметкерлері арасындағы жемқорлық деңгейін ескерсек, мұндай шектеулер бұл үрдісті көбейтпесе азайтпайтын анық. Бұл жаңашылдық емес, мұндай тәртіп әлемнің жүздеген елінде бар. Ұсыныс қолдау тапса, біздің жүргізушілерде жол үстінде темекіден бас тартуларына тура келеді. Мәншүк Мақсұтқызы, Өмірбек Ізімов, Хабар 24, Астанадан.